Ресейде шетелдік валютаның қымбаттап, халықтың рубльге сенімі азайғаны белгілі. Осы жағдай әсер етсе керек, қазақ халқы да жиған терген шетелдік валютамен сақтауға көшкен. Өткен жылы теңге депозиті бар болғаны 0,1%-ға артса, шетелдік валюта депозиті 40,6%-ға өсіпті. Теңгеге деген сенімсіздікті журналистермен баспасөз мәслихатын өткізген ұлттық банк төрағасы барынша жуып шайды. Мы не думаем, что вот до сегодняшнего дня что-то критическое происходит, что на нас может повлиять. Но в целом мы будем отслеживать, потому что, наверное, есть два фактора. Айта кетейік, банктер несие алу үшін материалдық мүмкіндіктеріне көз жұма қарап, салдарынан 4 триллион теңгені қайтара алмай отыр. Оған халықтың қаржылық сауатсыздығы да себеп болғанға ұқсайды. Соған орай, ұлттық банк екінші деңгейлі банктерге халықтың қаржылық сауатын арттыру бойынша жұмыс жүргізуді міндеттемекші. Егер банктен несие алдыма, оны қайтару керек екенін кез келген адам білу керек. Тұрғындардан несие бергенде банктердің түрлі құлыққа баратыны жайында шағым жиі түседі. Сол себепті екінші деңгейлі банктерге түсіндіру жұмыстарын жүргізуді тапсырмақпыз. Қайрат Келімбетов сондай-ақ алдағы жоспарда несиенің пайыздық мөлшерлемесін 56%-дан азайту жоспарда бар екенін айтты. Алайда ол жақын арада орындалмайтын сыңайлы. Оның айтуынша банктер аздаған пайда үшін тәуекелге бара бермейді. Алайда экономистердің ойынша банктердің тақырға отыруына пайыздық мөлшерлеменің шамадан тыс болуы әсер еткен. Ну вот это то, что мы называем. Қаржылық дағдарыс дегеніміз осы. Несиен таратып үлкен пайызға берді. Халық несиен төлей алмай қаржы жүйесіне дағдарыс басталды. Алдын артын ойлау керек еді. Дегенмен де банктердің мұндай дәйексіз несие саясатынан ауыздары күймеген сыңайлы. 2013 жылы оның мөлшері 13,4%-ға өсіп, яғни 13 миллиард теңгеге жетіпті. Әлия Алмаутова, Әсет Қондақбаев, Алматы телеарнасы.